Бали, сүйінші, Ақжол Махмудов қолу медаль жеңді. Ақжол Махмудов қолу медальға ие болды. Қырғыз Республикасынан грек-рим күресі бойынша құрама командасының мүшесі Ақжол Махмудов Париждегі 33-ші Жайық Олимпиада ойындарының қолу медалына ие болды. Спортшы 77 кг салмақ шенінде күш сынашты. Бірінші беттешінде америкалық Камал Бейменен кездесіп, 4-1 есебінде жеңіп, 1-4 финалға шыққан. Ширек финалдық беттеште қазақстандық Балбан Демеу Жадраевті жеңілген. Қола медаль үшін беттеште Азербайджандық Санан Сулеймановты 5-3 есебінде ұтып жеңішке жетті. Каналымыздың жалпы еңбек жаматы Ақжол Махмудовты құттықтаймыз. Сүйінші, Үзүр Жузупбеков Қырғызстанға 4-ші Олимпиада медалін алып келді. Қырғыз балбаны Үзүр Жузупбеков Париж шарында өтіп жатқан Жайық Олимпиада ойындарында 97 кг салмақта қола байге ұтты. Ал қола байге үшін беттеште египеттік Мұхаммед Қабратту Баубан менен кескелді. Қыл чайнашқан беттеш 1-1 есебінде аяқтады. Қырғыз балбаны ақырқы болып, бал алғанда үшін жеңуші болды. Бұға мақұл болбоған египеттік машықтыручу челлендж басқычын басты. Қалыстар қайра видео қайталуыны қарап, Үзүр Жузупбековқа дағы 1 ұпай берішті. Жиынтығында Үзүр Жузупбеков 2-1 есебінде жеңішке жетті. Мұны менен Үзүр Жузупбеков Қырғызстанға 4-ші Олимпиада медалін алып келді. Қырғызстан бұға чейін H1 Олимпиадада 4 медаль ұтқан емес. Бұл дағы тарихи көрсөткіч. Бұлақ супер кейжі.